12 жасқа толған балаларға арналған. Құрметті жерлестер, Ақтау қаласының тұрғындары және облысымыздың қонақтары. Добрый день, дорогие земляки и гости города Актау. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бейбітшілік пен ынтымақта тұрмыс кешіп отырған ел тұрғындары үшін ыстық ықылас пен достық ниеттің дәстүрі асыға күтер мейрамы. Бұл күн әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен жалпы ұлттық келісімнің мерекесі. Қоғамдық келісім мен саяси тұрақтылық біздің ең маңызды байлығымыз. Мәңгілік ел қазақ елінің ұлттық идеясын насихаттап, болашаққа бағдар, рухани жаңғыру, ұлы даланың жеті қыры атты тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың бағдарламалық мақалалары аясында өтіп жатқан қастерлі мерекеміз. Қазақстан халқының бірлік күні құтты болсын. Весной много праздников, и один из таких праздников – 1 мая, День единства народа Казахстана. Это праздник мира, труда, дружбы. Мир, дружба, добро, уважение – эти слова звучат на разных языках по-разному. Сегодняшний праздник мы отмечаем под эгидой национальной идеи «Мәңгілік ел» и в рамках программных статей первого президента Независимой Республики Казахстан елбасы Нурсултана Абишевича Назарбаева. Поздравляем вас с праздником! Днем единства народа Казахстана! Настанет бүгін өмір нұрлы күні, қырбеттің қызғалдаққа тұнды гүлі, мамыр боп, айбарасып, асқақтайды, еңбек, бақыт, береке, бірлік күні. Мой Казахстан, любимый край, ты самый лучший, так и знай. Здесь небо мирно голубое, здесь гордость, счастье и покой. И точно знаю, знаю я, мы все тут как одна семья. 2018 жылдың қорытындысы бойынша өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуының барлық көрсеткіштерінің оң динамикасына қол жеткізілді. Облыста 2,9 триллион теңгенің өнеркәсіп өнімі өндіріліп, оның нақты көлемі индексі 100,4% құрады. Көлемі 18 миллион тонна мұнай өндіріліп, 8 миллиард текше метрден астам табиғи газ өндірілді. Өңір экономикасына 500 миллиард теңге инвестиция тартылды. Ауыл шаруашылығында 17 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Орта және шағын бизнес субъектілерінің саны 51 мыңға жетті. Өсімі 108.7%. Аймағымыздың өндіріс озаттары еңбек ардагерлерінің қоғамдық ұйымдар мен еңбек ұжымдарының мерекелік шеруін бастаймыз. Мерекелік шеруді қарсы алатындар Маңғыстау облысының әкімі Тоғжанов Ералы Ұлықпанұлы. А также секретарь областного мәслихата Трумов Серікбай Утельгенович. Ақтау қаласының әкімі Ниязов Ғалымжан Мұқырұлы. А также председатель областного совета ветеранов Тулетов Серікбай Құдайбергенұлы. Сонымен қатар, барлық этномәдени бірлестіктердің басшылары бастап келеді. Сонымен қатар, үкіметтік емес ұйымдардың төрағалары, тыл ардагерлері мерекелік шеруді бастап келеді. Мангистарская область является одним из динамично развивающихся регионов Казахстана. И сегодняшний праздник жители региона встречают достойно. По итогам 2018 года по всем макропоказателям достигнута положительная динамика. Благодаря государственной поддержке и привлечению частных инвестиций в регионе отмечаются высокие темпы ввода жилья. В 2018 году в нашей области впервые в истории введено свыше 1 миллиона квадратных метров жилья. Новоселами стали порядка 9 тысяч. Такие объемы ввода жилья, в свою очередь, способствовали снижению стоимости 1 квадратного метра жилья в среднем до 175 тысяч тенге. Мерекелік шеруді Маңғыстау облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Бауыржан Тұяқ бастаған Маңғыстау жастар бастап келеді.
Жастар сапында өңірдің белсенді жастары, облыстық жастар ресурстық орталығының қызметкерлері, Жас Отан жастар қанатының жастары, Ақжол жастары қанатының мүшелері, Қазақстан халқы ассамблеясы жас қанатының мүшелері, Жайдарман КВН командасының ойыншылары, Шақпардан Есенов атындағы Каспий мемлекеттік технологиялар және инжинерлік университетінің жастары, Маңғыстау гуманитарлық техникалық университетінің студенттері, Маңғыстау гуманитарлық колледжінің жастары, Маңғыстау политехникалық колледжінің жастары, Маңғыстау энергетикалық колледжінің жастары, Меридиан жастары, Каспий өңірі болашақ колледжінің жастары, туризм жастары, Мейірбике медициналық колледжінің жастары, Ақтау есептік технологиялық колледжінің жастары, Маңғыстау көпсалалық келешек колледжінің жастары, Назарбаев зияткерлік мектебінің биылғы түлектері, Жас мамандар кеңесінің мүшелері, Жас батыр спорт клубының спортшы жастары, барлығы 500-ден астам адам. Туған жерге деген сүйіспеншілік, туған елге, Қазақстанға деген патриоттық сезімге ұласады. Маңғыстау жастары тәуелсіз Қазақстанның нағыз патриоттары. Во второй колонне танцевальные коллективы КДК имени Абая. В культурно-досуговом комплексе имени Абая на сегодняшний день действует 39 творческих коллективов. Из них 15 присвоено звание образцового и народного. Творческие коллективы культурно-досугового комплекса имени Абая участвуют не только в городских и региональных конкурсах, также они участвуют во многих международных фестивалях и конкурсах и завоевывают высшие награды. В состав творческих коллективов входят представители разных национальностей. Репертуар ансамбля состоит из песен и танцев народа Казахстана. Шеруді Маңғыстау облысының этно-мәдени бірлестіктерінің өкілдері жалғастыруда. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей бастамасымен құрылған бұл бірегей институт еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйымдастыра отырып,
республикадағы тұрақтылықты сақтау мен ел дамуының мақсатына айтулы үлес қосып келеді. В областной ассамблее народа Казахстана 20 этнокультурных объединений. Еврейская «Шалом», корейская «Чосон», башкирская «Салават», каракалпакская «Аллаяр-Жолы», киргизская «Алатоо», азербайджанская «Дастлук», лезгинская «Самур», грузинская «Сакартвела», эко народов Дагестана «Дагестан», немецкая «Видергебурт», армянская «Гехпайрут-Тюн», общественное объединение «Русское землячество», узбекская «Пахтакор», эко-чеченцев и ингушей в войнах, осетинская «Алан», татарская «Булгар», туркменская, украинская имени Шевченко, белорусская «Эко» и уйгуры «Актау». Халықтар достығы жасасын! Ура! Четвертая колонна. Праздничное шествие продолжает акционерное общество «Мангыстау-Мунайгаз». Крупная нефтедобывающая компания, которая обеспечивает свыше 31% нефтедобычи в регионе и порядка 8% по республике Казахстан. Основным видом деятельности компании являются разведка и разработка нефтяных и газовых месторождений, добыча и реализация нефти и газа. Сегодня компания занимает достойное место в ряду крупнейших нефтегазовых холдингов страны. Компания выполнила основные производственные задачи, определенные планом, бюджетом и инвестиционной программы. В 2018 году при плане 6 миллионов 350 тысяч тонн «Мангыстау-Мунайгаз» добыл свыше 6 миллионов 374 тысяч тонн нефти. «Мангыстау-Мунайгаз» акционерлік қоғам ұжымына жалынды сәлем! Жетібай мұнай, Қаламқас мұнайгаз компаниялары жасасын! Ура! Бесінші колоннада дамудың жаңа стратегиясы, өркендеудің жаңа серпіні атты ұранмен мерекелік шеруді Қаражанбас мұнай акционерлік қоғамы жалғастырады. Қаражанбас Маңғыстау облысы Бозашы түбегінің солтүстік бөлігінде орналасқан тұрақты мұнай өндіріп келе жатқан бірден бір ірі кен орны. Шеруде қаралтынның қоймасы Қаражанбас кен орнын бірлесе игеруші Қаражанбас мұнай акционерлік қоғамы, Тұлпар мұнай сервис, Арғымақ трансервис, технологиялық көлік және ұңғымаларға қызмет көрсету басқармасы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерінің жұмысшылары иық тіресіп қатар келеді. Мереке құтты болсын! Жасасын Қазақстан халқының бірлігі мерекесі, жасасын тәуелсіз елдің жастары, жасасын бейбіт елдің достығы, бірлік мерекесі құтты болсын! Нефтяникам нашей страны, пламенный привет! Бірлік күні құтты болсын! С праздником единства народа Казахстана! Ура! Қазақстан жасасын, еліміз жасасын. Бірлік күні құтты болсын. Шестая колонна. Еще один коллектив нефтедобывающей компании ТОО «Каракудук Мунай» сегодня на праздничном шествии. Со дня разработки месторождения добыто свыше 14 миллионов тонн высококачественной нефти. Объем добычи нефти за 2018 год и 1 квадратных 2019 года составил около 417 474 тонн и 61 230 миллион кубометров газа. Қарақұдық мұнай, мереке құтты болсын! Маңғыстаулық мұнай құбырышыларды қарсаламыз. 7-ші колоннада келе жатқан Қазтрансойл акционерлік қоғамы магистралды мұнай құбыры бойынша бірегей ұлттық оператор Қазақстан мұнай тасымалдау саласында негізгі рөл атқарады. Маңғыстау мұнай құбыры басқармасы Қазтрансойл акционерлік қоғамының ірі құрылымдық бөлімшесі болып табылады. Басқарма бастығы Жолдасов Асқар Дәрібайұлы бастап келе жатыр. Мерекелеріңіз баршаңызға құтты болсын, ағайын! Қазақстан достықтың, шаттықтың мекені. Жасасын тәуелсіз Қазақстан! Ура! Ынтымақ, бірлік, келісім, ең басты байлық ел үшін. 8-ші колоннада шеруде Маңғыстау аймағындағы танымал білім, ғылым және мәдениет ордасы Есенов университетінің ұжымы,
университет ректора Ахмедов Берік Бақытжанұлы. Бүгінгі таңда университетте 5000-нан астам студент білім алуда. 700-ден астам қызметкер бар, оның ішінде 372 профессор оқытушы құрам. Білім беруді олардың 14 ғылым докторы, профессорлар, 140 ғылым кандидаттары, доценттер, университет студенттері халықаралық және республикалық деңгейдегі пәндік олимпиадаларда, спорттық жарыстарда, өнер байқауларында жыл сайын жүлделі орындарға ие болуда. Шахмардан Есенов атындағы университет жасасын. Мереке құтты болсын. 1 мамыр бейбіт өмір мен достық ниетінің мейрамы. Баршаңызға құтты болсын. Білім ордасы, жоғарғы білім ордасы бүкіл Қазақстанға белгілі Шахмардан Есенов атындағы университет ұжымы. Тоғызыншы колоннаның алғашқы қатарында білім саласына елеулі үлес қосқан ардагер ұстаздар, Маңғыстау облысының білім басқармасы, білім басқармасының бағынысты мекемелері бастап келеді. Білім басқармасының басшысы Асқар Сейдалиев. Соның ішінде дарынды балалар, олимпиада жүлдегерлері, спорт жастарының жеңімпаздары, полиция, жас көмекші топтары, жас ұлан, жас қыран мүшелері келеді. Соңғы 3 жылда жүлдері орындарды еленіп келеді. Сонымен қатар білім инновация лицейі мен облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектептер білім додаларының республикалық, халықаралық деңгейлеріндегі соңғы жылдары 110 жүлдері орындарды еленіп, облысымыздың мерейін асқақтатып жүрген дарынды оқушыларымызға қошемет көрсетейік. Облыстағы 157 жалпы білім беретін мектепте 294 балабақшалар мен бөбек жайларда 27 колледждерде 16 арнайы білім беру мекемелерінде 18 мыңнан астам ұстаз қызмет етіп келеді. Соңғы 3 жылда олардың 23-і Алтынсарин атындағы 29 білім беру ісінің құрметті қызметкерлері төсбелгісімен, 69-ы білім және ғылым министрінің құрмет грамотасымен, 74-і алғыс хатымен марапатталған. Мереке құтты болсын ұстаздар. Оныншы колонна білімді ұрпақ кемел келешегіміздің кепілі облыстымыздың орта арнайы оқу орындарының жастарын қарсы алайық. Білімді жастар көп болсын, Қазақстанымыздың болашағы жасасын. Облыстық туризм колледжінің ұстаздарына және оқушыларына жалынды сәлем. Ақтау технологиялық қызмет көрсету колледжіне жалынды сәлем. Ақтауский учетно-технологический колледж. Праздником вас! Маңғыстау политехникалық колледжіне жалынды сәлем. Мерекелеріңіз құтты болсын. Маңғыстауский энергетический колледж. Праздником единства народа Казахстана, друзья. Халқымыздың бірлігі жасасын. Болашақ колледжіне жалынды сәлем. Маңғыстау көп сапалы келешек колледжі. Thank you.
Отанымыз ортақ, тілегіміз бір, мақсатымыз айқын. Достық, бірлік, ынтымақ, мерекеміз баршамызға тағы да құтты болсын. 11-ші колонна. Мерекелік сапта ақ халатты абзал жандар. Талғатбек, Ануарбекұлы, Бәпиев бастаған Маңғыстау облысының денсаулық сақтау саласының қызметкерлері. Қазіргі таңда денсаулық сақтау басқармасының бағынысында 32 емдеу сауықтыру мекемесі бар. Емдеу сауықтыру мекемелері облыс тұрғындарына, оның ішінде қала аудан тұрғындарына тәулік бойы медициналық көмек көрсетеді. Медицина саласында 11 мыңға жуық қызметкер жұмыс жасайды. Оның ішінде дәрігерлер саны 1500-ге жуық болса, орта буынды медицина қызметкерлері саны 6 мың. Өмір күрес, салса тағдыр салмақты, араша боп үміттікім жалғапты, адамзаттың түрлігі үшін күресер дәрігерлер, абзал жан ғой, ардақты. Ақ халатты абзал жандар, мерекелеріңіз құтты болсын. Қазақстан халқының бірлігі мерекесі құтты болсын. Ура! Ақ халатты абзал жандар, татулық, достықтың киелік есігі, бірлік бар жерде, бақыт бар, баршаңызды құттықтаймыз мерекесімен Қазақстан Республикасының. Да здравствует День единства народа Казахстана! Колонна. Бірлік пен достықтың мерекелік шеруінің қатарында Маңғыстау облысының мәдениет саласының қызметкерлері, өркениетті ұлт ең алдымен тарихымен, мәдениетімен, ұлтын ұлықтаған ұлы тұлғалармен, әлемдік мәдениеттің алтын қорына қосқан үлкендік шүлесімен мақтанады. Сөйтіп тек өзінің ұлттық төл мәдениеті арқылы ғана басқаға танылады. Облыстық мәдениет басқармасына қарасты 10 мекеме кәсіпорын жұмыс жасайды. Облыстық мәдениет басқармасының басшысы, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі төс белгісінің иегері Сармурзина Пания Оңалбайқызы. Сонымен қатар Маңғыстау облыстық Әмбебап кітапханасы. Облыстық Әмбебап кітапхана 1973 жылы ашылды. Кітапханаларды орталықтандыру ісі 1980 жылы аяқталды. Сол кезеңдерде осы жұмыстардың бастауында облыстық кітапхана қызметкерлері Үмбетова, Ыбыраева, Ысқақова, Костина, Астапенко, нам тағы да басқа да ардагерлер тұрды. Бүгінгі таңда облыстық кітапхананың кітап қорында 400 мыңға жуық кітап және 1 миллионға жуық мерзімді басылымдар бар. Аудан қалалардағы 66 кітапхана үшін әдістемелік орталықтар қызметтерді атқарып келеді. Маңғыстау облысы тарихи өлкетану мұражайы. 2018 жылғы рухани қазына 2018 фестивалінің жеңімпазы, республикадағы үздік облыстық музей атағының иегері Маңғыстау облысы тарихи өлкетану мұражайы 1975 жылы құрылған. Маңғыстаудың таңғажайып табиғатын, сирек кездесетін археологиялық мұраларын, бірегей тарихын, тума таланттарын танытатын 8 түрлі көрме залдары жұмыс істейді. Сонымен қатар мерекелік шеруде Маңғыстау облыстық қуыршақ театры, Маңғыстау облыстық және Маңғыстау облыстық Мұрат Өскінбаев атындағы филармония ұжымы келе жатыр. Мұрат Өскінбаев атындағы Маңғыстау облыстық филармониясы 5 шығармашылық ұжымды біріктірген өнер ордасы. Атап айтқанда Ақжарма фольклорық ансамблі, камералық ансамбль, Абыл Тарағұлы атындағы қазақ оркестрі, кіші симфониялық оркестрі және би тобы. Филармония директоры Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Базарбаев Бекбол Таңатарұлы. Шеруде Маңғыстау өнер колледжі. Облысымыздағы өнер және мәдениет саласы мамандарын дайындайтын кәсіби оқу орны 1993 жылы құрылды. Колледж директоры Манова Жайнаш Өдепқалиқызы.
колледжде Қазақ ұлттық консерваториясының құрметті профессоры, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қайраткері Аманбек Сүндетов, мәдениет саласының үздігі Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің иегері Жаңбыр. Маңғыстау мемлекеттік тарихи мәдени қорық Қазақстан КСР министрлер кеңесінің 26-шы 1980 жылы номер 81 өкімін орындау мақсатында Қазақстан мәдениет министрлігінің 4-ші сәуір 1980 жылғы номері 131-ші бұйрығымен Маңғыстау мен Үстірт материалдық мәдениетінің ескерткіштері мұражай қорығы ашылды. Қазіргі таңда Маңғыстау облысы бойынша 590 тарих және мәдениет ескерткіші мемлекеттік қорғауға қабылданған. Оның ішінде 20-ші республикалық мәртебеде. Олар 350 археологиялық нысандар, тас дәуірінің елді мекендерінің орындары, қола және темір дәуірінің діни қабірлеу кешендері, орта ғасырлық Ұлы Жібек жолындағы қалалар. Облыстық ғылыми және мәдени зерттеу ұжымы. Келесі сапта Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық музыкалық драма театры. Он үшінші колонна. ТО «Мұнайгаз құрылыс» – одно из старейших строительных предприятий Маңғыстауской области. Почти чем за 55-летний период компания прошла знаменательный и славный путь. Участвовала в обустройстве важнейших месторождений Республики Казахстан. Карачаганах, Кашаган, Тенгиз, Узень, Карашамбас, Житыбай, Каламгаз. Силами ТО «Мұнайгаз құрылыс» практически с нуля был построен город нефтяников Жаңаөзен. С праздником вас! Мерекелеріңіз құтты болсын! «Мұнайгаз құрылыс» мекемесі шеруде. Бірлік пен жасампаздық мерекесі жасасын! Ура! Мерекелік шерудегі барлық азаматтарға жалынды сәлем. 14-ші колоннада демонстранттардың мерекелік сапында Қазақстан батыс өңіріндегі ең ірі энергетикалық кәсіпорын қызметкерлері, МАЭК Қазатомы өнеркәсіп мекемесі және оның басшысы Қайрат Әбдірасылов келеді. Комбинатта түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері сіздер мен біздердің жарқын өңіріміздегі қажетті барлық ресурстарды өндіру үшін күні-түні тынбай еңбек етуде. Нағыз халықтар достығының жарастығы мен ынтымағын осы ұжымнан көруге болады. МАЭК Қазатом өнеркәсіп мекемесі. Ура! Мерекелеріңіз құтты болсын! МАЭК Казатомпром, с праздником! Ура! С Днем Единства Народа Казахстана! С праздником вас, друзья! 15-ші колонна. Маңғыстау өңірлік электр тораптық бөлу компаниясы. Маңғыстау облысының тұтынушыларына электр энергиясының таратылуы мен тасымалдануын қамтамасыз ететін негізгі энергия жеткізуші ұйым болып табылады. Табиғи монополиялар субъектісінің мәртебесіне ие. Жалпы алғанда Маңғыстау өңірлік электр тораптық бөлу компаниясы 5000 километрден астам желілерді тасымалдайды. Кәсіпорынның балансында 65 қосалқы станциясы бар. Баршаңызға бірлік күні құтты болсын! Единство народа Казахстана! Мереке құтты болсын, қымбатты халайық. АО «Маңғыстауская региональная электросетевая компания» является основным энергопередающим предприятием.
обеспечивающим транспортировку и распределение электрической энергии потребителям Мангыстауской области, обладает статусом субъекта естественной монополии. С праздником единства народа Казахстана! Ура! Мангыстау, өмірлік электроторовтық бүлік компаниясы, мерекелеріңіз құтты болсын! Ура! Бірлік күні жасасын! Ура! 16-шы колонна. Казмунайгаз акционерлік қоғамының еншілес компанияларының бірі Маңғыстау энергомұнай серіктестігі мерекелік шеру қатарында. Ынтымағы мен ауыз біршілігі жарасқан бұл ұжымда Қазақстан Республикасының еңбегі сіңірген энергетигі, шебер ұйымдастырушы Қоспаев Нұрдәулет Рахымұлы басқарып келеді. Қазіргі таңда құрамда 450-ге жоқ білікті мамандары мен майталман жұмыскерлері бар. 17-ші колонна. Мерекелік сапта Ақтау қаласы әкімдігіне қарасты мемлекеттік мекемелер, мемлекеттік коммуналдық кәсіпорындары. Айтбай Үргешұлы Аймағамбетов бастаған Ақтау электр желілер басқармасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны. Мереке құтты болсын! С праздником, друзья! Кәсіпорынның негізгі міндеттері: Ақтау қаласына және жақын орналасқан елді мекендерде электр энергиясы беру және тарату, көшелерді жарықтандырудың электр желілерін басқару және жөндеу. Қазақстан халқының бірлігі жасасын! Ура! Қазақстан біздің отанымыз! С праздником единства народа Казахстана! Қала жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі халық үшін, ел үшін еңбек етіп келеді. Ақтау қалашылық автожолдарды жөндеумен айналысатын және қала тазалығына жауапты бірден бір кәсіпорын. Кәсіпорында қазіргі таңда 800-ге жуық адам жұмыс жасайды. Облыс орталығы Ақтау қаласының республика бойынша ең таза қалалардың алғашқы қатарында болуы осы қала жолдары жұмысшыларының арқасында. Кәсіпорын директоры Қайрат Бақытқалиұлы Қайрошев. Мереке құтты болсын, қала жолдары компаниясы. Праздником вас, друзья! Ура! 19-шы колонна. Каспий жылу су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны. Қазіргі таңда қала халқын өздіксіз жылу және сумен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорын. Мерекелеріңіз құтты болсын сіздерге! КЖСА компаниясы шеруді бастап келеді. Қазіргі таңда Бақыт Мақсатұлы басқаратын кәсіпорында 600-ге жуық жұмысшы тынбай еңбек етеді. Ерен еңбектерінің арқасында мекеме 15-ші, 16-шы жылдары сапа көшбасшысы номинациясымен марапатталды. Каспий жылу су арнасы мемлекеттік мекемесі. Мереке құтты болсын! Тұғырымыз тыныштық, тірегіміз тұрақтылық, бейбітшілігіміз жасасын! Қазақстан халқының бірлігі мерекесі құтты болсын! Ура! Ура! 20-я колонна. Праздничные поздравления трудовому коллективу акционерного общества «КазАзот». Акционерное общество «КазАзот» является единственным производителем азотных минеральных удобрений в Республике Казахстан. Генеральным директором акционерного общества «КазАзот» является Маулешев Арман Ахмеджанович. Компания обеспечивает потребности отечественных аграриев и горнодобывающих компаний в качественной аммиачной селитре и аммиаке. С праздником, друзья! С днем единства народа Казахстана! КазАзот компаниясы, мереке құтты болсын! Қазақстан халқының бірлігі жасасын! Ынтымағы жарасқан ел жасасын! Да здравствует независимый Казахстан! Ура! Компания КазАзот! Ақтау қалалық халықаралық теңіз сауда порты ұжымы шеруді бастап келеді. Каспий алабындағы маңызды көлік торабы бола отырып, Ақтау порты еліміздің көліктік әлеуетінің дамуын, жүктің сапалы әрі үздіксіз ауыстырылып тиелуін қамтамасыз етуді. Оны Түркменбаев Абай Ноғайұлы басқарады. Ақтау халықаралық теңіз сауда порты, мереке құтты болсын! Да здравствует дружба!
Европа! Ура! Бүгінде Ақтау халықаралық теңіз сауда порты жаңа жібек жолы жобасының буыны болып, Транскаспийлік халықаралық көлік бағдары халықаралық қауымдастығының құрылтайшысы және тұрақты қатысушысы болып табылады. Мереке құтты болсын! 22-ші колонна. 22-ші колоннада Қазақ теңіз көлік флоты, Ұлттық теңіз кеме қатынасы компаниясы бүгінгі мерекеде бізбен бірге. Компанияның бас директоры Орманов Марат Көшкінбайұлы. Флотты қауіпсіз және сенімді пайдалану, сауда теңіз флоты мен сервистік флотты дамыту, Каспий теңізі маңындағы өңірде және одан тысқары жерлерде теңіз тасымалының рентабельдігін арттыру, ол басты стратегия. Қазақ теңіз көлік флоты, мереке құтты болсын. Еліміз көркейіп, ынтымағымыз нығая берсін. Да здравствует праздник мира и солидарности. 23-ші колоннада Қазпочта акционерлік қоғамы. АО «Қазпочта» казахстанская компания, оператор казахстанской национальной почтовой сети. Штаб-квартира компании находится в городе Нур-Султан. С праздником единства народа Казахстана, друзья! Компания – член Всемирного почтового союза, принципиальный участник международных платежных систем Visa International и MasterCard Worldwide. Да Қазпочта! Қазпочта қызметкерлері, мереке құтты болсын! Қазақстан халқының бірлігі жасасын! Праздником, друзья, с днем единства народа Казахстана! Ура! Келесі 24-ші колоннада Қазақтелеком акционерлік қоғамының, Қазақстанның ең ірі телекоммуникациялық компаниясы ұлттық байланыс операты мәртебесіне ие болып отыр. Қазақтелеком 1994 жылдың маусымында құрылды. Қазақтелеком отандық телекоммуникация нарығындағы көшбасшы компания. Мереке құтты болсын. Байлықтың ең үлкені халықтар достығы баршаңызға құтты болсын. Қазақтелеком компаниясы, с праздником. С праздником, друзья. С праздником, работники связи. Келесі 25-ші колоннада Мұнайтелеком ЖЖ-сі бас директоры Мукашев Ербол Мырзабекұлы. Сіздерді баршаңызды бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Серіктестік қызметінің негізгі түрі автоматтандыру құралдарын монтаждау және баптау және технологиялық процестерді автоматтандыру. Өлшеу құралдарын жөндеу және тексеру, өлшеу құралдарын метрологиялық қамтамасыз ету. Мұнайтелеком компаниясы, мереке құтты болсын. Мұнайтелеком қызметкерлеріне жалынды сәлем. С днем единства народа Казахстана, Мұнайтелеком. 26-ші колонна, мерекелік сапта көлік тасымал қызметінің өкілдері, таксистар. 15 жыл табысты жұмыс, сапалы қызмет көрсету, заманауи автокөліктер, икемді баға, клиенттерге арналған бонустар, таксистар, қызметкерлері, мереке құтты болсын. Праздником вас, друзья, с днем единства народа Казахстана, ура! Свыше 15 лет успешной работы, таксистар. Сотрудники таксистар, с праздником вас! Днем единства народа Казахстана! Жихаз және үйге арналған тауарлар гипермаркет желісі Престиж мекемесі ортамызда бас директор және компанияның құрушысы Беляева Ирина Валерьяновна. Престиж компаниясы нарығында 20 жылдан аса жұмыс істейді және Маңғыстау облысындағы жихаз салондарының ірі желілерінің бірі болып табылады. Компания Престиж. С праздником вас, друзья! Ұлттық бірлік біздің стратегиялық таңдауымыз, бірлік күніміз баршаңызға құтты болсын! Компания Престиж работает на мебельном рынке более 20 лет и является одной из крупнейших сетей гипермаркетов мебели и товаров для дома. С праздником весны, дружбы и труда! Ура! К
келесі сапта келе жатқан Қазақстан Халық Банкі акционерлік қоғамының Маңғыстау облысы филиалы. Филиал директоры Серіков Рахымжан Али Акбарович. Қазақстан Халық Банкі акционерлік қоғамы 95 жыл бойына клиент игілігі үшін жұмыс жасап отырған Қазақстан Республикасының ірі әмбебап коммерциялық банкі. Банк также осуществляет свою деятельность в России, Грузии, Кыргызстане и Таджикистане. Главные ценности банка – это клиентоориентированность, надежность, лидерство, социальная ответственность. Праздником вас, друзья! Ура! Казахстан Халық Банкы жасасын! Мереке құтты болсын! Да здравствует праздник единства народа Казахстана! 29-я колонна АО «Евразийский банк». Сегодня АО «Евразийский банк» по-прежнему имеет статус глобального финансового учреждения, одного из лучших на территории Республики Казахстан. Да здравствует единство народа Казахстана! С праздником вас! Директор филиала АО «Евразийский банк» Өмірбек Бауыржан Айтпаевич. Мереке құтты болсын, Евразиялық банк! Да здравствует мир, дружба и солидарность! 30-я колонна. Акционерное общество «Банк Центр Кредит». Создано 19 сентября 1988 года и является одним из первых коммерческих банков Казахстана. Среди действующих коммерческих банков он один из немногих, который пережил все сложности перехода. Праздником единства народа Казахстана. Банк Центр Кредит. Ура! 31-я колонна. АО Нурбанк. Основана 3 августа 1992 года. Сегодня банк входит в двадцатку крупнейших банков Казахстана. С праздником вас, друзья! Нурбанк акционерлік қоғамы қызметкерлері, мерекелеріңіз құтты болсын. 32-я колонна. На праздничном шествии авторский проект Адиловой Алины и Пугачевой Аниты. Проект «Сухарь». Проект «Сухарь» — это месячный курс для женщин и мужчин. «Сухарь» жобасы Адилова Алинаның және Пугачева Анитаның авторлық жобасы болып табылады. Мерекелеріңіз құтты болсын. Бүгінгі Қазақстан халқының бірлігі мерекесіне арналған мерекелік шеруді өңіріміздің мақтаныштары, Маңғыстау облысының спортшылары, бапкерлері, спорт қызметкерлері, біздің чемпиондар бастарып береді. Маңғыстау спортшылары, мерекелерің құтты болсын. С праздником вас, друзья, уважаемые наши спортсмены! С днем единства народа Казахстана! Маңғыстау облысының боксшылары, дзюдошылары ерекше мақтанышқа иесі. Ие, жерлесіміз Әділбек Ниязымбетов. Бокстан олимпиада ойындарының екі дүркін күміс жүлдегері Айбек Имашев. Дзюдодан Еуропа және Азия чемпионаттарын гран-при, гран-салам жарыстарының жүлдегерлері Берік Абдрахманов, Ердос Жаңабергенов, әлем және Азия чемпионаттарының жеңімпаздары Жұбатқан Соғат, Еуропа және Азия кубоктерінің жеңімпазы Нарбаев Бауыржан, Азия және Еуропа чемпионаттарының, Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпаздары және көптеген спортшылар мақтаныштарымыз бар. Перед вами выступает МЖБ Синьхомэнь. Спорт денсаулық кепілі. Сонымен қатар, мерекелік шеруде спорттың әр түрінен топ жарып шыққан спорт шеберлері де арамызда. Домбаев Нүркен, Қазақстан Республикасы чемпионатының төрт дүркін жеңімпазы. Павлова Ирина,
палиатлоннан әлем чемпионатының женбасы Жарылғапов Нұрдәулет, қазақ күресі майталманы Мұсаев Руслан, Азия кубогының күміш жүлдегері. Сонымен қатар, бүгінгі шеруде Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген жаттық тұрушылар да бар. Олар Марат Жакиев, Парвиз Мансуров, Магомед Күругулиев, Нұралы Кулышев, Анвар Самбаев, Қабыл Бейсенқұлы, және тағы да басқа жетекшілер біздің саптың ортасында. Көп ұлтты ел болуымыз, біздің байлығымыз, мақтанышымыз, ең асыл қазына бірлік. Ынтымақ, бірлік, келісім, ең басты байлық ел үшін, Қазақстан Республикасы үшін. Қазақстан халқының бірлігі жасасын. Спортшылар жасасын. Ура! Қанаттары әлі де қатаймаған. Это у нас профессиональный волейбольный клуб «Каспи». Праздником вас! Наши спортсмены самые лучшие в мире! Отаны бірдің тірегі бір, жүрегі бір. Бірлігіміз жасасын ағайын. Қазақстан бірлік пен татулықтың мекені. Ұлттық бірлік біздің стратегиялық таңдауымыз. Халықтар достығы бейбітшілік кепілі. Бірлігіміз жасасын. Да здравствует День единства народа Казахстана! Да здравствует наша страна! Наш независимый Казахстан! Спортсменам! Ура! Бірінші мамыр бейбіт көмірмен достық ниеттің мейрімі. Отанды сүйу біздің перзенттік парызымыз. Қазақстан халқының бірлігі біздің ортақ тарихымыз, мерекеміз баршамызға құтты болсын ағайын. Елбасымыз айтқандай, халықтың ең үлкен байлығы ел бірлігі. Халықтың ең үлкен байлығы ел бірлігі. Қазақстан халқының бірлігі күні. Қазақстан халқының бірлігі мерекесі жасасын. Ура! Да здравствует День единства народа Казахстана! Қымбатты достар, қадырлы халайық, осымен Қазақстан халқының бірлігі мерекесіне арналған мерекелік шеру аяқталды. Мерекеміз үлкен сахнада мерекелік концертпен жалғасады. Армысыздар, құрметті жерлестер және қала қонақтары. Добрый день, дорогие жители и гости нашего города Актау. Бүгін 1 мамыр бірлік пен ынтымақтастық күні. Біз бір халық, бір ел, бір тағдырмыз. Біздің ынтымақты халқымыз қарым-қатынастың позитивті жолын таңдап алды. Бұл бейбітшілік, ұлтаралық келісім, даму және халықтар достастығын нығайту жолы. Мереке құтты болсын, достар! Сегодня все люди нашей страны отмечают большой праздник. Казахстан – это не просто наша родина. Казахстан – наш общий дом, где в мире и дружбе живут семьи разных народов. День 1 мая является символом мира и согласия в нашем многонациональном и дружественном государстве. Сөз Маңғыстау облысының әкімі Тоғжанов Ералы Лұқпанұлына беріледі. Құрметті жерлестер, қадірлі қала қонақтары, баршаңызды 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл күн бірлік күні, татулық күні, әрқайсымыз үшін ерекше қымбат мейрам. 1 мамыр біздің миллиондаған отандастарымыздың жүрегінен айрықша орын тапқан рухани дәстүрге айналған күн екені белгілі. Елдігіміз бен егемендігіміздің діңгегі, татулығымыз бен достығымыздың ұйытқысы, отанымыздың тірегі болып отырғанысы бірлік пен ынтымақ екені анық.
Бірлік пен ынтымақты алмайтын қамала, шықпайтын шыны, аспайтын асуы да жоқ. Қазақстанның тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, біздің тірегіміз, тәуелсіздік тілегіміз, тұрақтылық білегіміз, бірлік деген болатын. Расымен де, тәуелсіздік, тұрақтылық пен бірліктен асқан құндылық жоқ. Біз көп ұлтты елімізбен көп этносты қоғамымыздың мәңгілік ел жалпы ұлттық идеясы аясында жұмылдыруда туған жерге деген патриотизм, сенім, достық құндылықтарын орнығында Қазақстан халқы ассамблеясының институтының да орны ерекше екені белгілі. Ассамблея тәуелсіздіктің жемісі. Ассамблея кез келген сын қатер төнген кезде тәуелсіздіктің барлық кезеңде бәрдайым биіктен көріне білді. Оның тарихында біздің ұлттың өрлеу дәуірінің кезеңдері мен нақты нәтижелері көрініс тауып келеді. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кеше өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 27-ші сессиясында біз экономикасы қарқынды дамып келе жатқан мықты мемлекет құрдық. Тарихи сынақтарын бәрін бірге еңсердік. Прагматикалық және сараптал сыртқы саясатымыздың арқасында халықаралық беделімізді биіктеттік. Еліміздегі этносаралық қарым-қатынастардың үлгісі теңдестірілген, уақыт жағынан тиімді әрі тәжірибеден өткізілген, бұл бәріне де үлгі болуға тиіс деген болатын. Уважаемые земляки, жители и гости нашей области, искренне поздравляю с Днем Единства Народа Казахстана. Это один из самых значимых весенних праздников, который стал настоящим символом дружбы, межнациональной сплоченности и созидания. Этот праздник стал замечательной традицией нашего многонационального народа, поэтому он по-особому дорог нам, живущей политически многоликой, но одинаково родной всем нам стране. Как отметил первый президент Республики Казахстан Нурсултан Абишевич, мы страна, живущая под эгидой единой цели, единых интересов, единого будущего. Все достижения свержения за год независимости, политический курс нашей страны и деятельность Ассамблеи народа Казахстана была нацелена, чтобы представители всех народов имели равное право на развитие своих культур, сохранение родного языка, традиций и обычаев. Ассамблея – это опора нашего согласия. История Ассамблеи – это история нашей стабильности, которую мы обязаны беречь. Мы должны извлекать уроки из нашей трудной истории. Это касается и такого важного вопроса, как история межэтнических отношений. Как отметил глава нашей страны Елбасы Нурсултан Абишевич Назарбаев на 27-й сессии Ассамблеи народа Казахстана, за 27 лет лишним лет независимости я твердо убедился, что настоящее единство страны скрепляется патриотизмом, любовью к своей земле и к народу, его культуре, общими ценностями, целями и задачами. И богатство, и счастье жизнутся на единстве, гласит народная мудрость. И мы должны всегда на страже мира стабильности нашей Родины. Қадырлағайын, тағдырдың қалауымен қазақтың дархандаласына бүгін көбіл тұтас елді мекеніне айналды. Тарихтың талай мәрте тәлкегіне шыраған Қазақстан халықтарының тарихы ортақ мүдесі бір бүгінде. Елбасының тікелей бастамасымен құрылған бір тұтас елдің басын біріктірген Қазақстан халқы ассамблеясы ел тұтастығының алынбас қамалы берік іргетасы. Былтырғы жылы облысының орталығында әсем ғимарат достық үйі бой көтерді. Аталған ғимаратта 21 мәдени бірлестік пен оларды шығармашылық топтары жұмыстарын жүргізіп келе жатыр. Сонымен қатар Каспий маңы елдері президенттерінің қатысуымен өткен 5-ші Каспий саммиті секілді достыққа, ынтымаққа шақыратын ірі халықаралық республикалық дәрежеде шаралар да ұйымдастырылды. Уважаемые друзья, как вам известно, Ассамблея народа Казахстана дала старт комплексу мероприятия по оказанию поддержки социально уязвимым слоям населения под названием «Караван милосердия». Благотворительная акция длится год под девизом «Мирим для Брлике», разделен по месяцам и связан с традициями нашего народа. Акцию, получившую начало января месяца под названием «Сархат», продолжилась в феврале под эгидой «Сбага». Далее в марте месяц «Шашу», в апреле «Асар», в мае сегодня стартует «Хамкор». В июне «Тохункагар», в июле «Ерулик Беру», в августе «Жилу», в сентябре «Курымдык», в октябре «Бата», в ноябре «Бес Чахса», в декабре пройдет месяц под названием «Каде». Воспитательный контекст этих традиций неоспорим. Акция учит молодежь не пренебрегать добротой, от всей души помогать окружающим, старших учить честному труду и приучать к единству.
За 4 месяца в городах, районах руководители предприятия, индивидуальные предприниматели оказали денежную помощь и продуктовую помощь 3148 малообеспеченным семьям на сумму более 365 миллионов. Сонымен қатар, көп балалылар мен аз қамтылған отбасыларды қолдауға бағытталған несиесіз, кепілсіз бизнес үш күнде жобасы жүзеге асуда. Қазіргі таңда аталған жоба аясында 150-ден астам отбасы өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Жыл соңына дейін 1000 отбасының кәсіп ашуына біз толықтай мүмкіндік жасаймыз. Осы орайда жоғарыда аталған шараларды жүзеге асырған қайырымдылықты өздерінің борыш санайтын бірқатар азаматтарға өзімнің алғысымды білдіргім келеді. Олар елге ерекше еңбек сіңірген Түймеш Абдуллаева, Бибігүл Жақыпова, Дәметкен Шакенна, Самат Мұсабаев, Аббат Өрісбаев, Иса Баймырзаев, Ирина Беляева, Қуанышбек Абдрахман, Шамсадин Гусейнов, Заретта Фаталиева, Сұңғат Мұңалбаев, Абзал Меңдібаев, Құрбанәлі Газибеков, Шабдырақ Ермекбайұлы, Жанболат Тангиев сынды азаматтар. Осы азаматтардың бәріне бүкіл елдің халықтың атынан тағы да көп-көп рахметімізді айтуға рұқсат етіңіздер. Осындай бірлікте, осындай қиын жағдайда бірін-бірін қол созған, көмектесе білген ел ғана оның болашағы айқын болатынында айқын қадырлағайын. Бұның бәрі алдымен береке басы бірліктің, бейбітшіліктің арқасында екенін әрқашан басты назарымызда ұстау керек. Сондықтан Әбіш ағамыздың өзі айтқандай, бағалай білмегенге бақ дарымайтын, қуана білмегенге құт қонбайтын ескеріп, барымызбен бағымызды бағалауға бәріңізді шақырамын. Дорогие земляки, гости нашего города, желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, счастья, мира, благополучия ваших семьям, родным и близким, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жаңа ғана өздеріңіз куә болған қаншама колоннадан, қаншама азаматтар өтіп отыр. Ішінде ел ағалары, ішінде кішкентай жас сәбилер, ішінде біздің белгілі аналарымыз, олардың бәріне рахметімізді айтайық. Әр үлкен коллективтердің ішінде бір-бір семьядан есептеген өзінде қаншама азаматтардың тағдырлары, сондықтан соны бір үйдің баласындай бәрі бірге жаңа алдымыздан өтті. Еліміз аман, жұртымыз тыныштықта болсын, жақсылықта кездесуге жазсын, мейрамымыз құтты болсын. Құтты болсын, бірінші май. Рахмет. Қазақстан, елім байтақ мен өскен. Қазақстан, жерім байтақ кең өскен. Қазақстан, байлығымның ордасы. Қазақстан, жүзі жопар жедескен. Қазақстан, бар байлықтың ордасы. Қазақстан, достарымның ортасы. Қазақстан, болмастар қан кеңелік. Қазақстан, республика мені. Қазақстан, күн нұрына нәр алған. Қазақстан, қайта туып жаралған. Менің елім, бақыт елі жайнаған. Болашаққа жетелеген болармын. Қазақстан, бармайлықтың ордасы. Қазақстан, достарымның ортасы. Қазақстан, болдасар қан кеңелім. Қазақстан, республика мені. Қазақстан,
Шерде бір қошемет болсын. Береке құт болсын Ақтау. Шап! Айде! Өскелерден дара құлған, өр намыстан жара құлған. Рахмет, армысыздар, Ақтау. Бүгінгі ұлы мереке баршамызға құтты болсын. Әрқашанда еліміз жасай берсін дегіміз келеді. Көркейе беріңіздер, аман болыңыздар. Мереке құтты болсын! Келесі әндеріміз сіздер үшін. Ал шабытқа шабыт қосып, айқайшуларыңызды аямай, шабалақтарыңызды аямай отырыңыздар. Кеттік ал. Сөзім білсе, көркейтайық. Ал де.
көзіңе бала кезден ақ болар әңге балап маңайда асып тасып жатасың ақ көл жатқан аспанда шашу шашып жатасың сен келіп жағаннан анам талай су алған сенің келіп жағаннан әкем атын суарған айналайын ақ болар асыр салдам жағанда сенен арты өлкені бұл әлемнен табам ба Қыңғырлаған ақ бұлақ Сен болмасын қыр көлім Ашылмайды ақ бұлақ Саған деген құмарым Басылмайды ақ бұлақ Сен келіп жағаннан Анам талай су алған Сен келіп жағаннан Әкем атын суарған Айналайын ақ бұлақ Асыр салғам жағанда Сенен арты өлкені Бұл әлемнен табам ба Сенен артық өлкені бұл әлемнен табам ба Сенен артық өлкені бұл әлемнен